Солтүстік Қазақстан облысында 5 миллион гектарға жуық егіс алқабының 65% орылды. Ауа райының қолайсыздығынан егіннің шығымдылығы орташа. Дегенмен, теріскейлік диқандар биыл қамбаға 5 миллион тонна астық құямыз деп жоспарлауда. Кейбір аймақтарда астық шығымдылығы 5-6 центнерден аспай отыр. Дегенмен, орманды жазықты алқаптарда заманауи технологияларды қолдану өз жемісін берді. Жалпы танаптардың 40%-ында астық шығымдылығы 30 центнерден астам. Бәрі мүмкіншілік жасалған, мемлекет көмектесіп жатыр. Осы астықты өңдеп жинап алып, сақтап, жақсысы сатуға бәрімізге мүмкіншілік бар. Соған енді сенеміз, биылғы жыл осы облыс бойынша жыл жаман емес. 20 сентябрьге дейін науқан бітуге тиісті. Енді ойымызда 12 центнер гектардан 5 миллион астық алуға сондай мүмкіншіліктеріміз бізде бар.